ассалаумағалейкум құрметті көрермендер асыл арна телеарнасының эфирінде жарты сағат бағдарламасы басталды бүгін бізде қонақта белгілі кинорежиссер қазақ киносының ақсақалы серік жармұхамед мырза аға қош келдіңіз студиямызға көңіл күйіңіз қалай аға енді жас пайғамбар жасынан асқаннан кейін кәрімін дейді ә. ал енді сексеннің сесенен сені, шыққаннан кейін ойлайсың мен кіммін деп кейде ә. кейде өстіп жүре бергенім ұят емес деп ойлайсың кейде ә бала шаға дегендей немере өсіріп дегендей сол бала шағаны қарап жүріп жатқан жайымыз бар анда санда киностудияқа да қарап қоямыз әй uh біздің -huh. төркініміз еді ғой uh -huh. осы ауылда не болып жатыр екен uh -huh. не жұрт мақтап жатыр екен деп құлағымыздың елеңдейтіні рас бәрекелді ұзақ жасаңыз аға ендеше бір әңгімемізді бі бір бірден қыздырып ала жөнелсек осы ә... қазіргі қазақ кино өнері бір қайда бара жатыр деп ойлайсыз бір бағытымыз қалай қарай бұрылды қазір Бір, ә, жалпы бір картинаны сіз қалай бағамдар едіңіз тіпті тек қана қазақ киносы емес Үху. бүкіл кино саласы әйтпесе былай қойғанда бүкіл өнерді алып қарасаң ы ә, қазір бір жеке сүре жол салып кетіп бара жатқан ел аздау қылды қазір бір өз әрбір белес болады ғой бір елу жылдық жүз жылдық мысалы үшін өнерге сол елу жүз жыл деген дұрыс келетін шығар Қын. сол бір деңгейге жеткеннен кейін ары қарай тағы бір ізденіс басталатын ықылды бүкіл өнерде кинода дам осы кез іздену кез сықылды соған кейінгі жастарымыз да әр саладағы қазір кинода жасалып жатқан өзіміздің қазақ фильмде жасалып жатқан кинодағы қарасаң бір іздену бар сықылды мхм аға осы біз кейде бір бір ыыы ә, белгілі бір жайттардың мысалы фильмдердің де болатын шығар қоссақ бір жеңілдеп кеткені үшін бір заманды кінәлап жатамыз кейде бір қазақтың емес бір жалпы қазақстанның киноөнері бір жеңілдеп кеткеніне бір ә, ширек ғасырға жақындады деген бір түрлі мақалаларды тоқып оқып жатамыз кейде бір газеттерден осы жалпы жеңіл желпі кейде бір қазақтың ар намысына тиетін фильмдердің шығуына не түрткі оларды да бір заман тудырды деп заманды кінәләп қоя салған дұрыс па әлде бұл бұрыс пікір ма ал енді жеңіл ә, жеңілдеу фильмдер салмақты фильмдер ол енді жаңа айтып отырмыз ғой уақыттың еншісінде Үхи. бірақ әр адам ә, мысалы үшін көз бергеннен кейін адам көреді жақсыны да жаманын да ә, жан бергеннен кейін ә, жанның өзінің ә, сезімге әсер етеді сол сезім объективны жаңағы айнала қоршалған нәрселерге мхм нәрсеб ал енді сана бергеннен кейін онымен санасу керек болады міне ол жаңағы адамның ә, уақыттың уақыттың әрине еншісі үлкен сыншы да ә, үлкен талапкер де уақыт үлкөң. уақыттың бағытына қазақ киносы қалып қойды бетімен лағып жатыр деп айтуға болмайтын шығар енді кейде болады ы ә, уақытынша бір жылт еткен бірдеме көрінген адамның жас баланың әртүрлі мінезі болады ғой сол кино өнерінде кішкентай бір менер деп қараған дұрыс болатын шығар жаңағы келин келинка тағы тағы тағ, осындай бір, бір бір топ фильмдер бар өзі үху. бір қарағанда жұрт көріп ей мынау жақсы екен деп ойлап қалады ал бірақ жаңағындай бір ыыы ә, баловствосыыды уақыттың сондай сықылды деп ойлаймын негізі ә, қазақ өнері әсіресе қазақ киносы мхмыыы ә, тіпті жүзін енді дүние жүзімен салыстырмай ақ қояйық мынау бұрынғы есенгінің айналасындағы мына мұсылман елдердің арасындағы өзіміз көріп жүрген елдердің ә, көштің соңында деп айтуға келмейтін дүние демек бұл бір өтпелі кезеңдегі қазақстан сияқты бір ізденіс кезіндегі фильмдер дейсіз ғой бұдан ұсал, да біз өтеміз ғой де әрине әрине Үху аға осы ыыы ә, жеңіл ойды деп айтып жатырмыз ғой енді жұқартып айтқанда бір кассалық фильмдерге енді қарама қайшы фильмдер де бізде жиі түсіріліп түстір, келе жатыр өзіңіз білесіз аманат деген секілді атамекен мұстафа шоқай деген сияқты бір көтерер жүгі бір ауыр туындылар ғой енді былайша айтқанда ал осы бағыттағы түсірілген фильмдерге сіздің көңіліңіз қаншалықты толады салмақты фильмдердің бар екені рас ыыы кәдімгі сатыбалдының түсіріп жатқан фильмдері тіпті кейінгі өзімізден кейінг рүстемнің жасап жатқан фильмдерінің бәріыы кәдімгі уақыттың еншісінен қалмаған ыыыы оның енді ол адамның мынау өнер дейтіннің өзі ыыы жеке адамның ішкі багажына айналаны тануына сезінуінем оның кейін уақытты тарихты іштей қабылдауына байланысты болады ғой сол жеке адамның ішкі сезімі сенің жасаған еңбегіңде ә, сол бағалауыңа байланысты болады сондықтан ол фильмдерді қазақ киносы елден қалып қойды көштен қалып қойды деп байбалам салудың үх, үх, жөні жоқ сықылды дегенмен дәл осы салада бір нені ескермей жатырмыз нені тағы да жетілдіре түсуіміз керек деп ойлайсыз мынау киноның негізгі мақсаты характер ашу ғой идея ашу не айтқан келді соны аша алдың ба ө, сол жағына бізге ұлттық ұху. идеялар ұлттық идеолог, идеологияға терең сен алмайтын жағдайымыз байқалып қалады олды уақыттың шығар біз кезінде керек болған уақытта жалаулатып алаулатып туды алып жүрген уақытта қазақ керегі жоқ деп едік халқымыздың алпыс қазіргі біздің біздің бізден кейін кейінгі поколениер кейін қазақ тілін ұмытып қалған жағдайына келді ал енді ойбай ол қате екенін енді енді ғана түсініп енді соның ең ен алғашқы нелері ғана байқалып жатыр а, бұдан да ә, кететін әй біз тек қазақ болмасақ қазақтан басқа ешқа ұлт бола алмайды екенбіз уақытта біз орысқа да сіңіп кетпейді екенбіз біз ағылшынға да сіңбейді екенбіз ағылшын да бола алмайды екенбіз орыс та бола алмайдын екенбіз біздің болатынымыз қазақ сондықтан бар қазығымызды бар идеологиямызды мен осымыздың тереңіде жатқан қазбалардың қолымызда келгенше шамамыз келгенше қаза берсек теріс жолға кетпейтін сияқтымыз Үхы. аға осы ә, қазіргі режиссерлар қазіргі заманның режиссерлары қазақ режиссерлары бір тым бес аспап болып кеткен сияқты көрінеді маған мысалы үшін ахан сатаевты айтайық бір тарихи фильмді де түсірді жау жүрек мың бала сияқты бі гангстерлік бағыттағы бір бағыттарда да өзін сынап көрді жаңағы бір рекетирдің бірінші екінші иә сериялары түсірілді содан кейін жаңағы ә, телехикаяларға да құлашырып көрді жаңағы ағайындылар деген сияқты бір мелодрамаға жақын ә, анаға апарар жолында көрдік деген сияқты ә, ә. жалпы осы жан жақтылықтың бір түпкі бір нәтижесі қандай өзі бір осы дұрыс па өнерде жан жақтылық үлкен нәтижеге апармауы да мүмкін сен жаңағы ы ә, мелодраманың ішіне кіріп алдың ба соны өңгі берсең ол бітпейтін нәрсе жаңағы детективный фильмдерді ал енді ахан сатаевтың жаңағы әр нәрсені Үм. әр салада өзін сынап көрген іс ә, әрекеті ғой деп ойлаймын ахан қазір бір ізденіс үстінде дейсіз ғой ізденісүсінде деген Үм. деген дұрыс жөн болатын шығар аға сізге бір мүмкіндік берілсе сериал түсірер ме едіңіз өзіңіз мынау әр адамның өзі режиссер кез келген мына ә, жердегі есікте тұрған қарауылдан бастап министрге дейін қарайтын болсаң әрқайсысының өнерге деген өзінің бір көзқарасы көзқарасы болады ниеті болады сондықтан әр кәлләда бір қиял дегендей сексенге келеда ойпымай мен мынандай тақырыппен мынандай нәрсені қырып тастайтын едім десем ол менің жасыма лайық болмайтын шаруа иә менің көңілімде көкейімде бір серия бірнеше серия бар бірақ мен оны айтпаймын да шығармаймын да өзіме мен өзімнің внутренни удовольствием үшін ғана керек өйткені уақытың өтіп кеткеннен кейін сен алға ілгергі уақытқа ілесе алмауың да мүмкін сондықтан әр нәрсенің өзінің жаңағы тышқан сойса қасапшының өзі сойсын дегендей уақыты келген заманы келген соның ішінде интеллектуальный ой өрісі жетілген адам түсіргені жөн шығар ғы. аға осы сіздің атыңыз аталса бірден өтелмеген парыз фильм есімізге түседі ғой осы тамаша туындыдан кейін бір осы бағыттағы фильмдер ө, түсіруге мүмкіндігіңіз болмады ма әлде болды ма неліктен осы салаға тағы да бір құлаш көрмедіңіз осы жанрға одан кейін мынау өнер дейтін үнемі бәсекенің кезі болады мынау совет одағының кезінде жүз фильм түсірілетін жүз жиырма фильмнің сексен фильмін тек қана фильм түсіретін одан кейін оны жиырма шақтысын түсінетін одан кейін грузияға қал, бізге келген уақытта мына орта азияға қазақстанға мысалы үшін жылына екі фильмнен артық фильм қаражат бөлмейді сондықтан оны жоғары жақ идеология мынау совет одағының ә, қай бағытта жүру керек екенін оларға кәдімгі ұлттық идеологиядан гөрі бүкіл советтік иде, идеология оның ішінде рет реті бұл, орыс халқына жақындау орыс халқына икемдеу нәрсенің көбірек бағытталғанын ә, қалайтын етті, сондай адамдарға жолды көбірек ашылатын ол кезде мен мысалы үшін өтелмеген парыздан кейін ә, сұлтанәлі балғабаевтың ұрпақ дейтін фильмі болатын әңгімесі болатын ойымай соның ішкі бір несін ғана алып бір линиясын алса жап жақсы фильм түсіруге болатын еді ғой деп ө... үкіметтің басшыларына да өзіміздің басшыларға да былай ө... емексіп көріп едімы оның ө... ешқандай реті келмеді одан кейін мен мысалы үшін түркси фильмінде мен түсірген жоқ шынын айтқанда одан басқа нәрсе жоқ одан кейн халықтар достығы ұлы орыс халқының мықтылығын немен дәлелдеу керек ол маған онша жетілмейтін жетпейтін нәрсе <голын> мен кіші адамның кіші логикалық кіші ізденісін мысалы үшін жаңағы өтелмеген парздағ қылды кіші нәрсені тереңдік өңги берсе менің қолымнан көбірек келетін икемнің барлығы сол болатын ал ұрпақта арасында да сол дәрежеде ну енді өткен айтамыз ғой әжептәуір бірдеме шығуы мүмкін еді Үхи. өтелмеген парыз деп жатырмыз ғой өтелмеген парыз жазушы төлен әбдіковтың қызбатыш пен ерсейіт хикаясының желісінде түсірілгенін бәріміз білеміз ғой осы тақырыпты өзіңіз таңдадыңыз ба Ө... осы хикаятты таңдау былай болады Үхи. Ө, оны ш режиссердің қолында жоқ ол аймановтың қолынан келуі мүмкін әй мына тақырыпты мен түсіремін мына деп өзі заказ беретін ә, қалған кішігірім біқылды даже начинающий режиссерларға Құхы. не дайын соны алып келеді соның ішінен мынау ұнай ма саған деп Құхы. ал бірақ бір жақсы жері соның ішінен өзің деп алуға мүмкіндігің бар м анау ә, актердің ойында сюжетный линияны да Ө, барлығын өзің икемдеп өзің өзіңе жақын дүниелерге икемдеуге болатын мысалы үшін жаңағы өілмеген парызды герой іздедік ойбымай бұған қайсысы дұрыс келетін шығар деп одан кейін ө, менің бір көңілім толып жүретін жаңбырбаев дейтін болатын семей болатын, семейдің халық әртісі мықты болатын одан кейін жантурин одан кейін осы кімді әнуәрді үшеуін пробаға ал енді ол менің бір қатем болды анау түрінді қастырмауым керек екен ы одан кейін жұрттың барлығына төбесінен басып қалған ойбай жантурен мықты деген бір қалыптасқан иә ол мықты актер иә ол жаңағы талантты актер ә, бірақ онда менің іштей бір сезінгенім ол кісі анау басмашыларды көп ойнады ғой түрікменнің басқ бәрін ойнады тағы одан кейін іштей бір қатқылдық бірдеме пайда болған өйткені бүйтіп жалт етіп қараған уақытта сенің оның көзіне мейірім көрмейсің жаңағы бір қатқылдық көресің жаңағы дедективтердегі қалыптасқан рөлдегі нелер қылды ал енді жаңбырбаев былай ұлттық дәрежедегі қазақи ұғымдағы мықты актер еді сосын енді үшеуінде де проба жасап енді худ саламыз ғой енді кімді бекітеміз деп жұрттың барлығы отырып алды жаңағы или жантурин или жаңбырбаев мынаны түсіргісі келмейді ой ол -о, ол кезде үл әнуар бар болғаны қырық тоғызда өйткені кімменен әнуармен де енді жасымыз да қатар шамаласпыз ғой енді ыы әңгімелерде ол менің атам бар еді әкемнің ә, ә ә, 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 ә ағасы деді ма сол кісінің осыны оқығалы бері сені өзіңмен әңгімелесіп берге мен сол кісінің әрбірд жүріс тұрысына дейін қалай тұрушы еді тұрғанда орнынан етегін қағып тұрушы ма еді кісіге қараған уақытта қалай қарайтын еді сол почему то менің әр қимылынан сол кісінің елесі кетпейді деген әңгімелер болған ол кәдімгі өз айтқанымен мені сендіріп еді соныменен әнуар ә, ә, ойнап шықты кезінде ә, жаңағы латын америкалатын латын -Аме, ә, америкасы африка америка америка фестивальға да барып қайтты ғы. бірақ соның барлығы жаңағы шалға қатты риза болды ә, енді риза болған уақытында ол фильмнің өтелмеген парыз болып өзінің еңбегінің көп күш салмағы әнуарда жатыр енді менің бір жарым айтқаным бар шығар ғы. бірақ өзінің жаңағы табиғатындағы арғы атасындағ ұстанған жаға бір қасиеттерді толық жасады Ө, мен көбіне көп жаңағының айтқанда қарсы келмейтін кездерім көп болды мхм ал енді жаңағы ең соңындағы жаңағы бала бейіттің басына келіп мен саған үлкен болуды үйреткен екенмін мм ә, мен саған бастық болуды үйретпеген болған екен бірақ мен саған жаңағы ә, нені құлағыңа салмаған екенмін как мене, искупить твою вину свою вину деген сөз бар ол бұрын сценарийде жоқ болатын әрине mm -hmm. ә, сол қазіргі кезге дейін неғыған уақытта кәдімгі сол кішкентай бір финал үлкен mm -hmm. бүкіл фильмнің бір стержін сықылды ыыыы ә, соны жетектейтін күш сықылды оған оның жаңағы жас балаша бейітке қарап тұрып mm -hmm. әр қолын дірілдеп қарауының өзі ол енді әнуардың тікелей өзінің еңбегі әйтпесе қырық тоғыздағы адам алпыстағы жетпістегі рөлді ойнау да қиын ғой жақса шығып қалып тұру керек қой тіпті бізде де әнуардың жаңағы жеке жүретін походкалары жүретін жүрістері де бар мхм общий планда соның өзінде бір ұллық деп айтпаған бір не жатады мхм даже қазақи бір не жатады ол енді әйтеуір с актердің бір қырын ашатын болса осы фильмменен соның ә, өзі шалды бір ақ рет ойнады басқа ешкімде ондай шал ойнап көрген жоқ <гіздіңе> Ө, соға қарап, ойпымай, соған қарап ойбырбай соған менің де қатысым бар ғой сонда мен де жүрдім ғой деп былай іштей риза болып іштей жымийып қоятын да кезің болады ондайда ал көркемдік кеңес қалай қарады сіздің таңдауыңызға онша ә, ұнатқан ә. жоқ көбі ә. ә. сол ә. жантуренға ә іш бұрды біразы кімді мақтады жаңбырбаевты мен ең соңында айттым группаның ұстанымы молдабеков оған енді қарсы ешкім пікір айтуларыңыз мүмкін ал бірақ билік жүргізуге болмайтын шаруа ол кезде қай айтқанымды білмеймін енді уақыт өткен соң күшейіп айтып тұрған шығармын әйтеуір сол нелер мағыналас әңгіме болды. ал кейін жаңа қарсы пікір айтқандар өзінің пікірін қайтып алды ма фильм толық аяқталған соң адам өз несін еш уақытта қайтып ала ма айтылмағансылы ол айтпаған адам сықылды болды ой мынау жақсы екен әнуар жаңалық ашты әнуар мына фильм жақсы болды мынаны фестивальға жіберейік деген әңгімелер кейін болды мақталды Үхы. аға ә, сіз сондай ақ ә, абдолла қарсақбаев ағамыздың қасында да жүріп бір ә, тағы бір классикалық туындының бір орысша айтқанда соавторы болдыңыз ғой алпамыс мектепке барады фильмі осы күні бір нағыз бір қазақ киносының классикасы шедеврі деп бағалап жүрміз абдулла ағамыз атамыз дегеніміз дұрыс шығар қандай адам еді және сондай ақ бір ол сол фильмнің композиторы әйгілі нұрғиса атамыз болды ғой ол күс, ол кісі туралы бір сіз недей пікір білдірер едіңіз бір ол кісілерден нені үйрендіңіз абдулла бізден үлкендеу болды бірақ ол кісіде мен кішімін дейтін ұғым болмайтын жұрттың бәрімен жасты болатын ол өзінің табиғатындағы бар нәрсе ә, одан кейін мысалы абдулланың творчествосының негізі діңгегі не қай жерде құрылған деп айтатын болса мысалы үшін кей режиссер авторлар болады оу несінен бастап сценарий жазылғаннан бастап оның әр эпизодына одан кейін әр қимылына кәдімгі философиялық қағазға жазу үлесін ә, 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 қосып отырады абдуллада ондай болмайтын абдулла бәрін қарайды дағы о мынау дұрыс әйтпесе үндемейді анда санда болады мынаған келіспеймін дегені болады бірақ көбіне үндемей кетеді ал енді әбекеңнің творчествосындағы ол импровизатор ақын болатын су салма ақындар бар ғой оның творчество тек соған ғана құрыладын ойламаған жерден меденцина құрып түсіріп жатқан кезінде тіпті сценарий жоқ нәрсенің бәрі өзінен өзі ішінен атқыып шығып жатады сол неде бір қызық болды алпамыстам әйтеуір келемін деді де келмедісе ә, анықтап қойғанбыз ол жоқ одан кейін бас операторымыз кім ә, еді әбілтай қастеевтің баласы одан кейін әбілтай да былай өте ішкі стержені мықты одан кейін творческий адам болатын одан кейін ол еш уақытта мынау мен әкепесе менің әкем анау еді дейтінді айтпайтын іші сезімді іші іштей алғыр өзі сезімді адам болатын сосын айттық әй давай енді абдулла жоқ түсіре берейік деп екеуміз күлдік ә, одан кейін күліп бастадық сен күнде. Ә, ол стенамыз жаңағы ә, кім қалихан дейтін бала бірінші бірінші рет мектепке барып келіп мектептің бірінші есігін ашқан күні одан кейін алпамыз соны қызықтап қарайтын Ой, кележатад? Кележатад? Ой, алпамы, сол анау неден келе жатады мектептен келе жатады мынау алпамыс сол кезінде өзі кішкентай шынашақтай ғана бала атқа шөп салып жатады содан қарап плановый дейді ғой сонда бір планвыйдан бір план мысалы үшін жаңағының мынау шөп салып жатыр одан кейін оны бір түсіріп аласың одан кейін жалт етіп қарады ана жақтан келе жатқан сықылды міне осындай осындай келіп оны ә, біздің ә, кіміміз ә, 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 қалиханымыз кәдімгі киіндірдік жақсы портфель ұстаттық ақжаалы алдық. сосын келіп жаңағы екеуінің арасындағы стеналардың бәрін жасап оны кейін біте берген кезде абдулла келді одан кейін келіп ол күліп айтатын енді й не жасадыңар қандай жасадыңдар бәрін тыңдады тыңдап болып давай деді қайтадан түсіреміз деді давай қайтадан түсірсе қайтадан түсірейік сонда жаңағы біздің жасаған мектепке барғызып ғақ ақ галстук емес қой ақ көйлек кигізіп алып келе жатқан баланы ақты, бүйтіп нетіп жіберді одан кейін екі тізесімен портфельді теуіп келе жатыр ол оказывается жаңағы баланың характері ештеңені бүлдірген емес без беземес сол киноға соны көргенде осы кезге дейін жұрд оны ке й советтік мектепке барғанда бүйтіп келе жатыр деп ойламайды ой деп риза болып сол сценаны күледі ал егер біздің жаңағы түсіргеніміз болатын болса оған ешкім күлмейді ғой далақта портфелін төгіп келе жатқан баланы көргенде міне сондай сондай мен осы әуекеңнің барлық өнері барлық творчествосы площадкада шығады түсіру кезе сәтінде и сол кезде тауып кететін тауып кететін солы кейін фильм монтаждалып шыққаннан кейін жаңағы нәрселері анық кәдімгі көз көзге кіріп тұратын ешкімде болмаған ерекшелік сондай нәрселер көрініп тұратын нұрғиса атамыз жайлы не айтар едіңіз ол жай қарапайым адам емес бір e, не болды музыка жазып жатқан уақытта а одан кейін монтаждап жатамыз ғой енді фильмді <coughs> монтаждап одан кейін мектептен шығып балалардың бәрі бүкіл бір класс қой жиырма шауып келе жатады одан кейін төбеден көрінеді де ойға қарай шауып кететіні бар одан кейін соған бір жерге ай, айттық осы абдула екеуміз ә, кбмен настаиватьеттім ә, ана балалардың келе жатқан қарқыны ол бір жаңалық мектептің емес бірінші мектептен шыққан күніемс өмірге кірген кезі анау айқай шу анау бір көңілділік анау бір дархандықтың барлығы сол өмірдің алғашқы басталдығы нағыз өмірдің мектеп ілім алды соған бір музыка керек ом жаңағыны ашатын міне өмірдің есігін ашты оны кім айқара ашты кім қиқаш ашты кім аша алмады кімнің батылы жетпеді өз алдында міне сол бәріне лайықты бір ә, музыка керек сосын отырды отырды әй түсірген уақытта музыкамен түсірдіңдер ма иә не түсірдіңдер қандай музыка мына мына музыка бітті деді екі күннен кейін музыканы алды да келді бірақ жаңағының бір аттенгілері бар жаңағы музыканың бірақ бәрі қазақи болып кеткен сонда әр әні әр музыкасы ешкімге ұқсамайтын жеке бір қазына аға осы қалай ойлайсыз бір заман басқа болғанда осы біз айтып отырған қарсақбаев ыы немесе қожық сияқты карифейлердің мүмкіндіктері осы қазір біз білетіннен де осы бұрынғысынан да бір жарқырап көрінетін бе бір осы кісілердің дәуірі үшін бір өкінбейсіз ба сіз түсініп отырмын жаңағы нұрғисаның творчествосындай қалыптасқан адамға Құх. басқаша бір дүниелер шығар ма деген ұғымды айтып тұрсың оны түсініп тұрмын бірақ әрқайсысы өзінің мүмкіндігін жасады жасап кетті ал енді ал егер заман басқа болып ұлттық идея қазақи идеалыққа көшетін болса анау тереңдегі тамырынан қозғайтын заман болатын болса әрине бұдан да гөрі бұл оның бір ұштығы мен ұштығы ғана болуы арғы және ата беру мүмкін да одан ары қарай беруі мүмкін аға осы сіздің ә, ұзақ уақыт дубляж саласында да еңбек еткеніңізді білеміз осы біз неге қазір бір тамаша бір дубляж мектебін жоғалтып алдық осының бір себебі неде осының оған түк себептің керегі жоқ ешкім ақша бергісі келмейді тегін жасатқысы келеді одан кейін оны өнер деп түсінбейді оларға тіпті көшеден де әкеліп ана жерден ә бақташыны я әйтпесе есіктің алдына қарауылда әкеліп сөйлесең это пойдет дегенге мынау да дұрыс қой деген дәрежеге жеттік одан кейін аударған сөзіне қарасаң не аударып не қойғанын түсінбейді сөздің не екенін түсінбейсің одан кейін не айтқанын тағы түсінбейсің соның айналасындағылардың да өзінің қолынан келетін істейтін бірақ оны жасамайды өйткені керек жоқ деп жоқ. оның неге керегі бар деп түсінеді ол трагедия қазақ киносына қатысты бір болашақта нені үміт етесіз үміт ету үшін қазақ киносы өзгеру үшін жаңағы қазақи ұлттық жағынан өзгеру үшін заман өзгеру керек ниетіміз түзеліп ай мынау ұлттық дүниемен жасайы қазақи дүние болсын қазақи психология болсын деген жағдай қалып келсе оған лайықты режиссерлар өзінен өзі табылады өйткені әр режиссердің орнында әр қазақтың орнында генетический қалған күш ә, бар рух бар оны шығаратын тек уақыт керек әрине әр режиссердің жаңағы өзі ұлттық тәрбиелы ұлттық сысындап өтетін болса ең керегі сол аға сіз түсіруді армандаған фильм қайсы мен жаңағы нені ы балғабаевтың несін ұрпақ ұрпағын жазсам ба деген ойымда болды Құрпақ. Өткен мен жаңағы ә... кімнің әнуардың саласындағы соны ары қарай дамыта түссе қаза түссе біз жаңағы ә... жатқан кеннің аузын ғана ашып қарадық қой деп ойлаймын соның ар жағын орта кезінде енді түбіне біз бара алмайтын шығармыз соның ә інінің аузынан бір екі қадым ілгері бассақ та жаман болмас еді деп ойладым ол кезінде ал бірақ енді шаман қалай болады уақыт қалай болады енді ол бәрі адамды заман билейді ғой сіздің ұрпақтарыңыз қазір өтелмеген парызды көре ма зорлап көрсетсең көреді <laughs> <laughs> сондықтан қазаққа идеологияға қазақи болу үшін шамалы зорлық керек жалпы әлемдік кино өнерінде бір сіз қай фильмді ең жоғары деп бағалайсыз мен берікмінның фильмдерінде кезінде қатты ы тұшындым ойбырмай мынада мынандай мынандай шіркін ай осы бізге керек нәрселер бар екен ғой деген кездер болды қандай арманыңыз бар Сексенге келген адамнан арман сұрап отырған <үліп> <үліп> арман әйтеуір көзің тірісінде тыныштықпенен біреудің біреу өзіміздің қалған ұлтты былай қойғанда қазақтар бірінің бетін бері жыртып жатпағанын көрмесек деп ойлайсың рахмет аға осылай уақыт бөліп асыл студиясына келгеніңізге алғыс білдіреміз Ә, ауырмаңыз сырқамаңыз ұзақ жасаңыз рахмет сізгеаға құрметті көрермендер осымен бізге бөлінген уақыт өз мәресіне жетті естеріңізге сала кетейік бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы болған белгілі кинорежиссер қазақ киносының ақсақалы серік жармұхамед мырза ал бұл жарты сағат жақсымен өткен жарты сағат болды деп үміттенеміз аман сау болыңыздар